Израильда ел бойынша бұрын соңды болмаған тарихи үрдіс жаппай жекешілендіру жарияланды. Саудаға Израиль қорғаныс өнеркәсібінің акциялары бірден бірнеше мемлекеттік корпорация және табиғи монополиялар шығарылатын болады. Мысалға жекеменшік болып Израильдің екі ірі айлағы су, құбыра, газ бен электрокомпаниялар, сонымен қатар Израильдің темір жолдары ұсынылады. Жекешілендіруден түскен қыруар қаржы тұрғын үй бағдарламалары мен мемлекеттік бюджеттің тапшылығын толтыратын болады. Жүйелі іске асса 4 миллиард доллар пайда түседі деп топшалануда. Бұл шаралар компаниялардың тиімділігін арттырып, мемлекеттің қарызын азайтып, жемқорлықтың жолын кесет. Әлбетте, көптеген қызметкерлер бұған қарсы шығуы мүмкін, оны көз көріп отыр. Бұған дейін үкімет бірнеше мәрте жекешілендірудің сәтсіз әрекеттерін жасаған. Хайфсфордтың жұмысшылары бүгіннен бастап ереуілге шығуда. Өте күрделі шаруа. Тиісті сала басшылары бұдан келген ақша тек тапшылықты жойып қана қоймай, әлеуметтік бағдарламаларға бағытталады деп отыр.